Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода өте дәмді, тез дайындалатын және оңай жасалынатын тюльпан самсасын дайындайтын боламын. Менімен бірге дайындаңыздар. Ең алдымен оның үстіне тұз саламын, ашытқы саламын. Енді сары майды саламын. Сары май тез жұмсарсын деп 4 бөліктерге бөліп алдым. Қолыммен үгітіп песочный тесто жасаймын. Толықтай үгітілгеннен кейін үстіне 2 қасық қаймақ салдым. Араластырамын. 50-60 граммдай салқын су құямын да толықтай жұмсақ етіп қамыр илеймін. Қамыр бізде жұмсақ болып тұрады. Тоңазытқышқа 10 минутқа демалдырып қоямын. Оған дейін ішіне салатын салманы дайындайтын боламын. Тартылған еттің үстіне сарымсақ, пияз, тұз, қара бұрыш саламын да толықтай араластырып қоямын. Қамыр демалып болды, енді кішкентай бөліктерге бөлемін де дөңгелек етіп жаямын. Егер де сіздерге мен видео рецепттер ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Видеода көріп тұрғандай етіп ортасынан кесемін. 1 қасық салмадан саламын да бүгемін. Шет жағынан бастап қысамын да осылай видеода көріп тұрғандарыңыздай етіп, 3 бұрышты етіп бүгіп шығамын. Бүгілген қамырдың астын бекітемін. Міне осылайша бізде тюльпан тәріздес самса дайын болып шығады. YouTube каналымда басқа да рецепттері бар. Қатпарлы, яғни слоеный тестадан және де песочный тестадан жасалынған самсалардың рецепті бар. Каналымнан қарап көрсеңіздер болады. Дөңгелек етіп жаямын да ортасынан кесіп, салманы саламын да видеода көріп тұрғандарыңыздай етіп бекітіп шығамын. Жасалу жолы өте оңай, әрі тез дайындалады. Пешті алдын ала қыздырып қоямын. Жұмыртқаның сарысын үстіне сүйіп шығамын. Қалауларыңызша кунжут мак сепсеңіздер болады. Менің жағдайымда тек кунжут қана септім. 200-220 градусты пеште 30-40 минут пісіріп аламыз. Пісіру барысы ол сіздердің пештеріңізге байланысты. Міне осылайша біздің самсамыз дайын болды. Өте дәмді, жұмсақ, ең бастысы тез дайындалады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Келесі видеода кездескенше сіздермен болған Гүлназ.